ас тұзы қант диабетімен ауыратын адамдар үшін өмірлік маңызы бар элемент. Неге десеңіз, тұз қандағы қанттың деңгейін бір қалыпта ұстауға ықпал етеді. Айта кетерлігі, мамандар өңделмеген табиғи тұзды пайдалануға кеңес береді. Себебі ас үйде қолданылатын ұсақ түйіршікті тұзда пайдалы минералдар жоқ тыңғасы. Кез келген ақ нәрсенің барлығы зиян. Ақ нан, ақ күріш, тұз аққа жатады, қант аққа жатады. Барлығы адам ағзасына зиян болып келеді. Сондықтан да неге ол ақ болып келеді? Ол қайта өңделген өнім болып табылады. Ал қайта өңделген өнім болғаннан кейін ол ядросы болады. Кез келген нәрсенің ішіндегі ядросы ішінде қалып, оның сыртқы қабыршықтарының барлығы өңделіп, ақ күйінде бізге жетеді. Ал оның барлығы адам ағзасына зиян болады. Диетологтардың басым бөлігі тұздың ағзаға да дене пішінімізге де пайдалы еместігін бас айтады. Оны көп мөлшерде пайдалану көру қабілетінің нашарлауына, асқазан жараларының, асқазан ісігінің пайда болуына да себеп болады. Десе де тұздан түбегейлі бас тартуда дұрыс емес көрінеді. Себебі натрий иондары жасушадағы метаболизм процесіне қатысады. Тұздың пайдасын гастроэнтерологтар да жоққа шығармайды. Егер сіз күндізгі рационда тұзды алып тастасаңыз, асқазан сөлінде тұз қышқылын төмендетіп, асқазанның тамақ қорыту процесі, жәнегі микробтарды өлтіру, заласыздандыру процесі күрт төмендеп, жәнегі асқазан гастрит ауруларына, асқазан жара ауруларына әкеліп жатады. Сондай ақ тұзды қажетті шамада пайдалану демікпесі бар науқастардың тұншығу жиілігін төмендетеді. Әрине, тек күнделікті тұтыну мөлшері 2 граммнан аз, 5 граммнан көп болмауы тиіс. Тағамға да құрамы мен ерекшелігін ескеріп қосқаныңыз жөн. Мәселен, еттен жасалған тағамдардың пісуіне 20 минут қалғанда тұз қосыңыз. Ал көкөністерді дайын болардан 7 минут бұрын тұздаңыз.